Бәріне сәлем, бұл e-history сайтының интеллектуалдық ойыны. Бүгінгі біздің қонақтарымыз Дәулет Кәрібек және Айдар Сабыржан. Кәрібек Дәулет Жамабайұлы, Нұр-Сұлтан қаласы жастар саясаты басқармасының басшысымын. Жасым 30-да Нұр-Отан партиясының саяси кеңес бюросының мүшесімін. Меня зовут Айдар Сабыржан, мне 26 полных лет. Я по профессии актер театра и кино, занимаюсь творчеством, как и полагается, наверное. Мектеп бітіргеніме 12 жыл болды. Жалпы өзім математика классында оқығанмын, бірақ осы тарихтан республикалық облыстық олимпиадалардан орын алып жүрдік. Осы университетте саясаттану мамандығында білім алдым. Бакалавр, магистратура, докторантура. Школу я закончил в 2012 году. Я поменял 7 школ. Я родился в Узбекистане. Там пошел в первый класс. 2 недели вроде бы отучился, кажется. И потом мы переехали в 2001 году в Северно-Казахстанскую область, Шалкинский район. Село Кривочокло. Есть сюжеты, пенем некоторые физика была. Брак тарих пен тел безынгинде. Аким из кишкинте кизин осу батырлар жырын жаттатып, жа қырымның қырық батыры жырларды, тарихтарды, жазушыларды өте көп оқыты. Өйткені тарих пен тіл ол біз үшін міндетті болып саналды. Ол былайша айтқан кезде ол туралы даже пікір алмаспайтынбыз, өйткені ол тарих пен тіл біз үшін бірінші орында болды. Ну, я люблю историю Казахстана, поскольку я считаю, что каждый казах, каждый казахстанец должен знать историю свою, своего народа, своей земли. А это, ну, практически, наверное, я не могу сказать, уверен, что все знаю, но думаю, что знаю лучше, чем ничего, так скажем. Бірінші тур, блиц, 10 сұрақ, жауап нұсқалары жоқ, әрбір дұрыс жауап үшін 1 балл. 1972 жылы Бакуде бүкіл одақтық кинофестивальда көрсетілген Сұлтан Қожықовтың фильмі. Қыз Жібек. Скорее всего, это Қыз Жібек. Соңғы рет 4 жыл бұрын көрдім ғой, 22 наурызда 2016-та. Я помню имя режиссера, я просто не мог вспомнить, кто снимал Кожебек. А Кожебек, этот фильм, по идее, поначалу его говорили, что будет провалом. И костюмы, и так далее, и ДП. Говорит, полный провал. Но, как выяснилось, не провал. Классный фильм, обожаю этот фильм. КСРО кай жылы ыдырады? 91 жылы. В 1990 году? А, в 91 году. Үш рет ғарышқа сапар шеккен қазақстандық ғарышкер. А, Айдын, Айымбетов, қазақстандық. Айтымбетов, да, вроде бы. Айымбетов, Айдын. Есть 3 космонавта. Третьего, он самый молодой. Я с ним был знаком. Простите, пожалуйста, я вас имя не запомнил. Мы были на банкете, и Тохтар Бакыров тоже там был. Вообще, классные люди. Казахстанның қаһарманы, насколько я знаю, поскольку ему дали такой орден, я знаю об этом. Жезқазған қаласы қай облыста орналасқан? Қарағанды облысы. Жезқазған. Жезқазған ба, кәдімгі бе? Қарағанды облысы. Қарагенеске облысы. Көктемнің кезінде, осы жазың бірінші екінші айында ол жақта Жезқазғанға жететін жер жоқ деп айтуға болады. Ар жағында Ұлытау, Жезқазғаннан бері қарата төменге түссеңіз Жошының ескерткісі бар, ары түссеңіз Хан ордасы. Енді кезіндегі Алтын орданында хандар сол жақта жатыр ғой. Есть многие друзья, которые Жезқазғанға. Ну, Хуанда Рахым тоже оттуда, его братишка младший, Думан Рахым, мой близкий друг. Я, кстати, у Хуандыха концерт проводил в Ахтау, когда работал в театре. Классные люди.
Қазақ би өнерінің негізін салушы. Шара Биенко, ол бердінде ғой. Шара Жиенқұлова? Ух, хоть что-то знаю. Оның алдында да би билеп, осы мына жерде қоянды деген жәрмеңке болған бұрын. Сол жерде Зәрубай меді, сүйексіз Зәрубай ма сондай негіз қазақ. Ал бергінде мынау кеңес одағында ол Жиенқұлы Сарапайды айтуға болады. Алматыдағы Қазақ ұлттық университеті қай тұлғаның атында? Абу Насыр Әл-Фараби. Әл-Фараби атындағы. Ол жерде біраз азаматтар оқыған. Бай қарасаңыз, студенттер үшін де ыңғайлы, өзіндік бір ерекше өмірі бар университет деп айтуға болады. Қазақстанда 6 шілдеде тойланатын мемлекеттік мейрам. Ол біздің елорда, осы Архан төсінде орналасқан Нұр-Сұлтан қаласының. 6 июля государственный праздник. Это день столицы, день рождения біздің әсем қаласының. Нұрмағамбет қай балуанның шын есімі? Балуан жолақ. Барса Нұрмағамбет. Балуан жолақ. 1939-1945 жылдары қандай тарихи оқиға болды? Ол екінші дүниежүзілік соғыс қой. Вторая мировая война. СССР вместе с Германией напали на Польшу. Да, в 1939 году. Мемлекеттік биліктің жоғарғы атқарушы органы. Бізде... Ол енді үш қой, билік біреуші атқарушы, екінші заң шығарушы, үшіншісі сот төрелігі атқарушы, бізде ол үкімет болып саналады. Правительство? Үкімет? А, да, үкімет. Түшіне. Екінші тур. 10 сұрақ, 4 жауап нұсқасы, біреуі дұрыс. Ақпан төңкерісінен кейін Меркіде қазақ жастарының революциялық одағын құрған мемлекет қайраткері. Рысқұл. Бұл туралы Шерхан Мұртазаның қызыл жебесінде толық жазады ғой. Тұрар Рысқұлов? Меркінкі ғой, Тараздікі, иә? Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама трагедиясы қашан орын алды? 23. 1723 год. Бұл негізі 1723 жылы басталған болатын. Сонау Алакөлден, қазіргі біз енді айтып барып демалып жүрген жерде, ең бірінші мынау Қалқаманғол үшін Қытай мен Қазақ соғысы болады. Сөйтіп жаңағы Қытайдың императоры Канси өлгендіктен қытайлықтар бір жылға демалыс, енді хандар өлгендіктен императорлар бір жылға жоңғарлармен бітімге келеді де, Севан Рабдан сол жаққа дайындалған үштімен әскерін Қазақ даласына жау жүреді. Сөйтіп ол кезде Қазақ даласы бейжай отырған кезі, сөйтіп сол Алакөлден жаңағы Қаратауға дейін қашады ғой енді тесігінде. Әлі батырлардың басы қосыла қоймайды. Бірден сөйтіп сол кезде Ақтабан шұбырынды дейді, сол Алакөлден Қаратауға дейін бәрі түнде шапқан, күндіз шапқан шығып кеткен. Сөйтіп табандары аппақ болып, желімделіп кеткендіктен де солай айтқан. 1925-1933 жылдары Қазақстан өлкелік партия комитетінің бірінші хатшысы болған кім? Голощёкин. Голощёкин. Бірінші бүкіл қазақстандық кеңестер съезі Қазақ автономиялық советтік социалистік республикасы құрылды деп жария еткен жыл. 1920 жыл. 20-ті, значит. 20-ті. Қазақ КСР астанасы 1929 жылы Қызылордадан қай қалаға ауыстырылды? Алматыға ауысты. Ақмешіттен Алматы ауысты. Алматы? Верный. 1903 жылы Петербургте Ресей өлкеміздің толық географиялық сипаттамасы деген атаумен 18 томдық жинақ шығарған қоғам қайраткері. Бөкейхан. Это Шоқай, скорее всего. Бөкейхан? Я не знал этого, капец. Ятай. Алаш арыстар туралы айтатын болсақ, енді осы Бөкейхан, Ермек, Шоқайлардың, жаңағы Сейфуллиндардың рөлдері өте ерекше ғой. Неге?
Өйткен олар өлетінін, былай қарасаңыз, сол 9 жылдар білген. Сөйтіп, бұл құр саясат деп, жүре берген дұрыс емес деп, Әлихан атамыз осы жер туралы жазып бастаса, Сәкен Сейфуллин атамыз бүкіл Затаевичті шақыртып, бүкіл күйлерді жаздыртқан, Қожа Ахмет Яссауи кесенесін қайтадан жөндеткен, 23 жылы киргиз деген атақты алып тастап, қазақ деген атауды кіргізген, жаңағы алғаш рет жазушылар одағын құрған, соның арқасында бертінге дейін біздің әуезовтің барлығының еңбегінде де осы жерден деп алуға болады. Абылай хан 1742-1743 жылдары қандай оқиғаны басынан кешірді? Жоңғар елінде тұтқында болды. Бұл пленді Жоңғаров. Бұл туралы Қабдеш Жұмаділовтің «Дарабоз» деген кітабының бірінші томдығында да қысқа келтіріп өтеді жаңағы болғандығы туралы. Сосын Ілияс Есенберлиннің «Көшпенділерінде» де жақсы келтіреді. Вот сол кезде жаңағы қан мен қараның айырмашылығы дегенді көрсетеді. Я люблю спектакль, исторический спектакль, и я сам играл в спектакле Ханкега. Ну тогда эти все моменты нужно было мне знать. По профессии обязывало знать. Қазақ тілінде хабар таратқан тұңғыш газет. Түркістан Вечер. Айхап. Немесе қазақ екен біреу. Семей полигонында ядролық қаруды ашық жерде сынаған кезен. 63 жылы. 49. 73. 63. Негізі бұны 60 жылдарға дейін ұмытпасам солай сынаған болу керек. Жаңағы дегелең деп жатады ғой, доғалаң деген таулардың жоқ қылып жіберу кезеңдері де сол уақытта келеді. Сосын кейіннен көп адамдардың көздеріне байланысты тағы ашық ауадағы мынау аурулардың тез тарап, оның ары қарата мынау солтүстік шығыстан тұрған желдің солтүстікке және Ресейге қарата апаруы оны жабық қысынауға оларды мәжбүрлеп КСРО-ны сөйтіп сол 60 жылдардан бастап жабық сынауға көшті. Қазақ КСР-ның алғашқы конституциясы қашан қабылданды? 37 жылы. 35-м. 37-м. 3-ші тур. Фото сұрақтар. Әрбір дұрыс жауап үшін 2 балл. Сүретте кім бейнеленген және бұл тұлғаның қазақ тарихындағы алатын орны? Бұл сүретте бұл Шыңғысхан. Шыңғысхан. Енді Темүжін деп атайды. Былай қарасаңыз енді өзінің шапқыншылығымен, өте үлкен империя құруымен, жалпы әскери саладағы жаңа өзгерістермен былай қарасаңыз, жаңашылық алып келумен ерекшеленетін тұлға, бірақ бұл тұлға біздің біраз мәдениетімізге, өркениетіміздің кейіндеуіне біраз теріс әсерлерін туғызды деп айтамыз. Он завоевал 1212 году, начал с Отырара, завоевал Отырар, уничтожил этот город. Остался не этим, мне кажется. Он есть предок наших предков. Это он есть предок Алихана Бөкейхана, Шохану Валиханова и всех ханов нашего Казахстана, казахов. Бұл тарихи ескерткіш қалай аталады? Бұл болтас? Қыржыбек Мүнтөлеген. Бұл болтас. Ауылда тасты жерде тұрдық. Осындай тастарды өзіміз жасамақшы болып, сол жерге жазып қалдырып, содан кейін бұл балбал тастарды ол жақсы білетінбіз. Странно, почему я не знаю. Бұл қай көне қаланың орны? Отырар, е? Енді Отырар қаласы. Оны өзім шынымды айтайын, Отырарда болмаған. Ахмешіт. Суреттегі тұлға кім? Және Қазақстан тарихында несімен аты қалды? Бұл біздің ғарышкер. Мынау қарап тұрсаңыз, анау көк біздегі ең
осы суретте Тоқтар Әубәкіровтың сол жағында тұрған анау көк түсті бұл халық қаһарманы дегенді білдіреді. Біздің Қазақстанның осы тәуелсіздік алған кезіндегі тұңғыш ғарышкері. Он не запомнился своей преданностью к своему народу. Он предан человек своему народу. Его зовут Тоқтар Әубәкіров емес. Бұл қай қала? Бұл Өскемен қаласы ғой. Шығыс Қазақстан. Өскемен. Это Өскеменогорск. Өскемен. Если быть на казахском. Бүгінгі ойында Дәулет 40 балл жинады, ал Айдар 31 ұпайға ие болды. Біздің бүгінгі ойынның жеңімпазы Дәулет Кәрібек. Құттықтаймыз. Біздің көшбасшылар кестесі сіздердің алдыңызда. Бірінші орынға 40 балмен Дәулет Кәрібек шықты. Жалпы өте қызықты квест. Бір нәрсе айта кету керек. Қазір осы тарих, тіл, жалпы гуманитарияны жақсы меңгерген мамандықтар, адамдар, бұлар болашақта олардың мүмкіншілігі бар, болашақ ашық адамдар деп айтуға болады. Мен вообще, по идее, эта викторина очень забавляет. Не просто забавляет. Она дает мозгам хоть как-то шевелиться правильное русло. И дает того, что нужно еще читать, оказывается. Впечатления очень теплые, душевные, поскольку эти вопросы мы должны знать. Каждый казахстанец обязан знать это все. А жаль то, что я не знаю. Сондықтан болса тарих пен тілді арғарата насихаттау, зерттеу, бұл біздің ұлтымыздың жалпы жастарымыздың жаңаша көзқараста болуына, рухтануына, яғни біз өмір бақи құл болмағанымызға, өркениеттің бізден басталғанына біліп, арғарата зияткер ұрпақ болуына, өнерде табыстар алып келуіне бір мүмкіншіліктер береді, дем береді деп өз басым ойлаймын. Жобаларыңызға сәттілік. Хочу закончить словом Алихана Бөкейхана. Мен тірі тұрғанша қазаққа қызмет етпей қоймай. Пока я живой, я не перестану служить своему народу. Я вам каждому желаю этого. Всем goodbye. Аливидерчи. Сізбен бірге болған E-History сайтының интеллектуалдық ойыны.